30-шы тамыз еліміздің негізгі заңы қабылданған тарихи күн биыл конституцияның ресми бекітілуіне 27 жыл толады. Осы жылдар ішінде құжатқа бірнеше түзетулер енгізілді. Соңғы өзгерістер мен түзетулер биыл маусым айында республикалық референдум өткізілгеннен кейін қабылданғанын айта кеткен жөн. На самом деле конституционные поправки они были достаточно масштабными. Шын мәнінде түзетулер өте ауқымды көлемде болды. Конституцияның 33 бабына барлығы 56 түзету енгізілді. Бұл ата заңның 3-тен 1 бөлігі, яғни үлкен бөлшегі десек болады. Конституциялық реформаның негізгі мақсаты қолданыстағы мемлекеттік модельді жүйелі түрде қайта құру. Яғни конституциялық түзетулер өте маңызды. Себебі ол елде жаңа құқықтық негіз қалыптастырады. Жаңартылған конституция бұл президент жариялаған жаңа Қазақстан үшін, екінші республика үшін жаңа құқықтық негіз. Правовой фундамент для вот нового Казахстана, для второй республики, которые были провозглашены президентом. Әлемдік экономика және саясат институтының сарапшысы мәлім еткенде, еліміздің жаңартылған конституциясы азаматтардың сұрауы бойынша және қоғам мүддесіне негізделген ата заңның өзгерістері мен түзетулері бірінші кезекте тарихи маңызға ие, себебі реформалар республиканың ауқымды саяси қайта жаңғыруының ажырамас бөлігі.